Қазақтың қасиетті кемпірлері, өткен өмір суреті өң түрлері, өз үйінде өзі келін сияқтанып келіннің алдында елпілдеді. Барын берген балаға жанын берген, нәрін берген, өмірге тамыр берген, құдіретті кім білер кемпірдегі. Жарықтық жалпақ қанат шешелерім, жарылып желімдеген кеселерім. Алла Құдай білмесе адам білмес, бейнетіңнің қай күні өтелерін. Әулие әжелерім, енелерім, көтерген көп бейнетті қара жерім. Қызығын көріңіздер немеренің, немере кім біледі, не берерін. Өлместің дәрісін бір тапсам егер, алдымен әжелерге берер едім.